Ассалаумағалейкум, армысыздар ағайын, алдарыңызда дәрігер Жұмадан Жарқынбекұлы. Бүгін өздеріңізге таза табиғи шөп дәрілерден дайындалған бір рецепт таныстырғым келіп отыр. Бұл бізде ем қабылдаған науқастың бізге тапсырысы. Қант несеп ауруын емдеуге арналған таза табиғи шөп дәрілерден дайындалған рецепт. Бұл рецепттің құрамында ақ таспа, тау картобы, қызыл тал, оймақгүл, батыс мергиясы, мудан қабығы, бригина сынды таза табиғи шөп дәрілері қамтылған. Бұл емдік шөп дәрілердің қасиеті болса, адам ағзасындағы демді толтыру, теріскі энергияларды қуаттандыру, қан салқындатып ыстықты айдау, бүйректі күшейту, сол арқылы ұйқы безінің қызметін қалпына келтіру арқылы адам ағзасындағы қандағы қанттың мөлшерін түсіру, бір деңгейде ұстау, сол арқылы бүкіл зат алмасуды дұрыстау арқылы қант несеп ауруын жақсы деңгейде емдеуге көмектеседі, Құдай қаласа. Ағайын, Алла ем қабылдатқан науқастарымызға толық шипасын берсін. Ауырмаңыз, ағайын.